Мен жалпы... Таныстық тоқтады, өкінішті. Мен жалпы бар ғой, қатысушылар кенжені осыншама уайымдайды деп ойламаппын. Бір-бірімен төбелесіп кетті ғой деп. Не деген достық деймін де. Кенже, келесі жолы дұрыстап танысшы, өтініш. Әйтпесе қыздар төбелеседі келесі жолы. Жарай ма? Иә, кел, отыра ғой. Сонымен құрметті қатысушылар, Камиланың сүйікті сөзі бар, соны қолданайық. Бір серпіліп алайық алдымен. Өйткені жарылсын. Шымылдық жабылсын. Кімге келді екен, мен өз орныма бара берейін. Сен өз орныңа бара ғой, сонымен үміткер келді, бірақ кімге? Айдана. Динараға келген секілді, солай сезіп тұрмын, бір күшті. Динараға келген сияқты дейді. Руслан. Мен ойымша бүгін Құндызға келді деп ойлаймын. Кішкене көңіл күй болмай жатыр, үміткер келіп, көңіл күйін көтеретін шығар. Көңіл күй неге болмай отыр екен? Аружан, не дейсің? Ботаға немесе Құндызға келсе ойлаймын. Ботаға немесе Құндызға. Дана білем дейді. Дана білем дейді кәдімгідей. Нұрланға келді. Нұрланға. Мен ойлаймын, судың ағысына қарай жүзетін Данаға келді деп ойлаймын. Нұрланға келсе бір шаша алынып, кәдімгі әп-әдемі жігіт болып қалатын еді. Сафин. Мен ойымша бірінші орында менде Бота, екінші орында Талғат, сезім солай айтып тұр. Солай ма? Дәл солай. Ильястан бір сұрақшы, Ильяс кімге келді деп ойлайсың? Қызыл жейдедегі жігітке дос ма? Қызыл жейдедегі жігітке дос ма? Малика, сенің пікірің сұрамаймыз, экранға назар аударайық. Ильяс өткен жолы айтып еді ғой, маған қарсы келген адамдарды мына сақиналарым жазалайды деп. Бір керісінше екен менің ойымша. Сен жиі-жиі Ильяспен сөзге келіп тұрсаңшы, үміткер келеді. Үміткер келмей жатса, иә, Ильяспен төбелесіп тұру керек екен. Бірақ енді мына үміткерім соңғысы болсын деп тілеймін енді. Иә, біз де солай тілейміз. Бірақ енді өте қызық өмір деген қандай, иә. Күтпеген жерде қанша күн мысалы Талғаттың керемет көңіл күйі болды. Жайдары жадырап отырды, бірақ дәл бүгін келді. Дәл осы жағдайдан кейін келді. Не дейсің енді? Негізі жаңа ғана YouTube-та Олжас сұрап еді, жалпы ауыр көңіл күй мына жерде бір түсініспеушіліктер болып жатыр қатысушылардың арасында. Осыдан кейін сен қызбен қалай танысасың, танысар едің деп. Иә. Сол кезде енді ол бір төбелес болмаса таныса бересің ғой деген. Тура сол соған келіп тұр да, бір андай бір шын бір түрлі болып тұр, не қуанарымды, не бір. Бірақ та қуанып тұрмын негізі, шыны керек келгеніне. Бізге де өте қызық, таныстық қалай өрбейді екен. Шақырайық та үміткерді. Шақырайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қош көрдік. Есіміңіз? Айсұлу. Айсұлу. Талғат, кішкене сипаттап берейіне, Айсұлу өте көрікті жан, сұлу, шашы әдемі боялған, және де өте сәнді. Өте сәнді, жалпы жігіттердің көбісіне ұнап тұрған сияқты, иә? Иә, және де мен қоса кететінім, жаңағы Айсұлуды толық көрген жоқпын, бірақ шет жағасынан былай, мына шымылдықтың артына біраз көрініп қалды да. Сондықтан енді айтарым, соңғы үміткерің боларлықтай қыз келді. Біріншіден. Расымен, расымен. Екінші кезде соқтықты айтайын ба? Енді осы бір болайықтағы Талғаттың жолы Айсұлу есімінен басталды ғой. Айсұлу есімімен аяқталса тіпті керемет болады деді. Иә, дәл айттыңыз. Расымен де сондай шығар. Ал енді танысайық. Айсұлу, жасыңыз қаншада? Жасым 26-да. Қарағанды облысы, Жезқазған қаласынан келіп отырмын. Жерлесім екенсіз? Руым Зарғын. Руым Орта Жүз Найман. Наймансыз ба? Жұмыс істейсіз бе? Иә, диплом бойынша, мамандық бойынша жұмыс істедім. 3 жылдай тәрбиеші болып балабақшада, балаларды қатты жақсы көргеннен сонда жұмыс істедім. Бірақ қазір Алматыға көшіп келдім. Бұл жерде немен айналысасыз? Бұл жерде жеке кәсіп, модель болып жұмыс жасаймын. Модель?
киімдерді киіп суретке түсу, иә, сонда иә, жарасымды, өзімде негізі соған жақынсыз-ау деп ойлағанмын негізі. Жаңа енді студияда болып жатқан дүниені көріп жатқан боларсыз, иә, үміткерлер бөлмесінде отырып. Уайымдап кеткен жоқсыз ба? Қап Талғаттың көңілін түсіріп алды деп. Кішкене реніш болды, себебі Талғатқа бәрі жабылып отыр мына жерде. Керек болса қорғап шығам дейсіз қой. Әрине. Малика, байқа. Талғат, бастай ғой таңыз. Айсұлу, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Ол енді екінің бірінің қолынан келмейді ғой. Тембол қыз бала үшін осы жерге батылдық танытып келгеніңізге рахмет. Жалпы төбелеске қалайсыз? Мен негізінде спортқа жақынмын. Спортқа жақынмын дейсіз ба? Иә. Лясты біраз дейін қалжың. Жоқ, жай сұрап отқан ғой, қалжың ғой. Иә, Айсұлу, жасыңыз 26-да, иә? Аха. Енді жалпы ең бірінші өте маңызды сұрақ ол енді. Ата-анаңыз жалпы біле ме осы жаққа келгеніңізді? Иә, әрине, біледі. Мамам рұқсатын берді ата-анам. Барып көр, танысып көр деді. Сенің таңдауыңды қолдаймыз деді. Қарайды ма біздің бағдарламаны мамаңыз? Иә, әрине. Талғатты таниды. Иә, сәлем айтып қояйық Айсұлудың мамасына. Сәлеметсіз ба? Уайымдамаңыз, барлығы жақсы. Мамаңыз ғана рұқсатын берді ма? Жоқ, папам да біледі. Әрине. Ең басты соғы негізі, иә. Рахмет, түсінеді екен. Жалпы отбасыңыз туралы қанша ағайындысыздар? Отбасында 6 адамбыз. Әкем, анам, сестрам, әпкем бар. Тұрмыста 3 баласы бар. Сіңілім және де інім бар. Мен екіншісімін. Жас отбасы екен қолында, иә? Жақсы. Тәрбиеші болып жұмыс істегем дедіңіз, иә? Иә, балабақшада 3 жылдай мамандық бойынша. Мен Каргу университетінде оқыдым, Қарағандыда. Грантта оқығандықтан бізде заң бойынша жұмыс істеу керек болды мамандық бойынша. А мамандық қандай нақтысы? Негізінде филолог, қазақ тілі әдебиет мұғалімі. Мен мектепте бір жылдай мұғалім болып жұмыс жасадым, содан кейін садиққа ауыстым. Негізі мен де мамандығым, Ақжарқының да мамандығы, біз мұғаліміз негізінде. Иә, естуім бар. Сондықтан енді, иә, коллега екеміз. Иә, Алматыға қашан келдім дедіңіз? Алматыға 3 айдың көлемі болып қалды. 3 ай болды? Аха. Ол жерде қазір модельдің немен айналысасыз, иә? Аха. Жалпы болашақта да осы іспен айналсам деген ойыңыз бар ма, жоқ, қалай? Ол енді күйеуіме байланысты ғой. Егер де күйеуім рұқсат беріп жатса. Жалпы енді, иә, модельдік жұмыс өзіңізге ұнай ма? Жоқ, әлде бір табыс көзі ретінде ғана, ақшасы көп или сондай ретінде ғана көресіз ба? Негізінде өзіме ұнайды. Сіз фото, иә, модель получается. Или киім киіп, ана дефиле. Киім киіп, аха. Кәдімгідей показ мод сияқты. Киім киіп болғанда подиумдағы модель ме, жоқ әлде фото модель ме деп сұрайды? Фото модель, фото модель. Фото. Жақсы. Бұрынғы бір қарым қатынастарыңыз туралы айтып кетсеңіз, тұрмыста болғансыз ба? Жоқ, тұрмыста болмағам. 2015-2016 жылдары менде отношениям болды. Бірақ біз бір-бірімізді түсінбегендіктен арамыз екіге ажырады. Қай жағынан, неліктен? Енді қиын болмаса әрине. Түсінбеушілік. Характер, қалай түсіндірсем. Көзқарастарымыз әртүрлі. Мысалы, ментально деген сияқты. Мысалы, ол современный адам, или мен современный деген. Или қалай жоқ? Жоқ, өте қызғаншақ болды, сонысы маған ұнамады. Ал сіз өзіңіз жалпы қызғаншақсыз ба? Жоқ. Мүлдем? Мә, күшті екен, иә? Керемет. Бір армандарыңыз бар ма? Бір мақсатыңыз, армандарыңыз, бір мечта? Или оны айтпау? Мен негізі сәнге жақынмын, өзімі визажист оқуын оқығамын. Болашақта салон ашсам ба деген ойым бар. Енді болашақ ер азаматыңыздың бойында қандай қасиеттердің болғанын қалайсыз? Мысалы, жақсы төбелесе білу керек па? Ол негізінде маңызды емес, ең бастысы. Маңызды ма сағанданы? Иә, маңызды. Жақсы төбелесе алу керек дейді. Мен негізі, мысалға күйеуің төбелесе алмайтын чорт біреу болса, қорғай алмайды ғой сені. Не дедік, Дана? Не дедік, қалай сипаттадың, құдай? Бұл бір ерекше дүние болды ғой. Жоқ,
шынымен де ғой, сені қорғай алу керек. Бірінші өзің қорғай алу керек. Анда қорқып, өтірік төбелесіп ана жерде. Тағы мен саған бір зат айтайын ба? Неважно, мынадай сөз бар да, неважно бокс или каратэ, если в кармане ТТ деген сөз бар. Так что ондай кей кезде қарама қал, төбелесе төбелеспей дегенше. Негізі мен барлық нәрсені, енді былай енді бесконфликтный адаммын да мен негізінде. Жоқ, расымен де Шах мырза, бұл жерде енді құр енді біз пікір таластырамыз ғой. Ол жағынан енді иә. Негізі бесконфликтный адам төбелес ондай нәрсені в крайнем случае, но если драка неизбежна, бей первым. Сондаймын мен бұрын. Оған неге таңғалып жатсыздар? Талғат негізі өмірде бір кикілжіңдерге араласа береді деп айта алмаймын. Өзімен өзі. Бұл жерде тек қана сөзге келіп қалатыны болмаса, абылай сыртқа шығып бір бар өзінен өзі біреуге әңгіме айтқан мен көрмеппін. Мариям. Енді мен де айтайын деп отқам. Қош келдіңіз. Өте әдемі, күшті милашка дейді ғой, сондай қыз келіп отыр. Стиліңіз де бәрі керемет екен. Мен де Талғат та айтып жатыр ғой, жаңа қай бетім шымшиын дейді та Малика. Мен айтам, сендер өздерің оны сөзбен не істейсіңдер да көтересіңдер. Ол ашуландырған кезде любой адам ашуланады. Талғат ата күшті жігіт негізі. Екеуіңіз де бәрі жақсы болып кетсе, біз қуанамыз. Шамалы осында бір жақсы жағын айтып, қатысушыны көтеріп жіберейік. Үміткермен күшті болып кетсін. Бақыттымыз. Келіспейсің ба, дана? Айсұлу? Ау. Маған сұрағыңыз болса қоя беріңіз. Аха. Руыңыз кім? Қай елсіз? Қай ел? Руым, иә. А, руым, мен арғынмын негізі. Отвечай. Немнеге төбелесіп жүрміз онда? Үйде неше ағайындысыздар? А, мен жалғыз баламын негізі. Бір анам бар. Анам екеуміз ғана бұл өмірде. Артура Райымбектік сияқты. Анам мен негізі Жаркент деген қаладан боламын. Сол жердің тумасымын. Анам сол жақта, мен осы жерде кішкене қазір сол қиындау болып отыр енді. Бірақ та оқыс енді сені отыр да бір болашақ жарыңды тауып, бір жақсы бір келін түсір үйге деп, әр қашан әйтеуір. Үміткерлерін барлығын жүді бақылайды. Жүді бақылап көріп, сөйтіп тұрады, сізде көріп отқан шығар қазір енді. Маған бір енді қатысушылардың реакциясына қарасам, бір милашка қыз келген сияқты, көреміз қалай болатынын, иә. Енді үміткер келген сайын өз бағасын береді ғой, иә саған. Иә. Мына қыз жақсы екен, мына қызды енді көп созбай қайтара сал деген сияқты. Үйтіп айтпапты әлі. Қайтара сал деген сияқты. Барлығы менің мамам үшін барлық адам жақсы да. Ал енді қазір шымылдықты ашса, Айсұлу саған қатты ұнаса, кәдімгі бір көргеннен жаңа ғашықтық емес, бірақ енді Аржан айтпақшы, бір көргеннен ұшқындар бірден пайда болса, бірақ анаң айтса енді, балам енді бұл қыздың уақытын алмай қой десе, не кімнің шешімі жеңеді? Жоқ, негізі Шах мырза үйтіп айтпап маған никогда. Енді таныстырамын ғой енді, былай енді сөйлестіріп, мәселені шешуге тырысамын ғой енді. Тырыстың болмады. А, егер прям на крайняк па, болмай атса ма, онда жауап бермей тұратыр әуелі қызды көріп ал менің ойымша. Сүйтіңізші, пожалуйста. Шымылдық ашылсын ба? Ашылсын. Ашылсын. Талғат, иә? Ал енді жауап бер. Иә, саламатсыз, қош келдіңіз. Күшті. Әдемі болып отырыңыз, брекеттері бар екен, күшті, әдемі. Жалпы, соңғы кездері көп адам брекет тағады ғой, негізі. Мәриям, жалпы, көшеде де кетіп баратсаң енді, қыздар көп күліп жүреді, брекет тағып жүреді ғой, өзіңізге жарасып тұр. Әдемі, күлкіңіз әдемі болып тұр. Ерекше. Жоқ, зачем это сказал? Негізі, жай брекет тағатын адамдар ұялады ғой брекет таққандарынан, күлмей бүйтіп деп мысалы. Жоқ, қазір ол бір сәнді дүниеге айналған сияқты, иә? Сол, соны айтайын деп отырмын. Соның арқасында айтып отырмын. Сол, қош келдіңіз. Сен одан да жаңағы сұраққа жауап берсеңші, енді Айсұлуды көрдің. Енді жауап беру қиын ба? Білмеймін, Шах мырза. Енді қараңыз, егер қарым қатынас болып атса, уже қыз бен жігіт болып жүріп атып, қарым қатынасқа кетпеш мысалы. Бүгін мына Айсұлумен таныстың, қазір бір таныстық бағдарлама біткеннен кейін, бір сағаттан кейін анаңа хабарласады.
Жоқ, жоқ, тұра тұр, тұра тұр, ба, мен бұл қызбен танысуым керек дейсің бе? Жоқ, әлде жарайды енді айтқаныңыз болады. Танысып көрем деп айтам, я. Өйткені апай бат қыз келіп отыр. Я, танысып көрем. Керемет, керемет. Бірақ та менің анам үйтіп айтпайтынына 100% сенімдім. Айтпасын, айтпасын. Айтпай, жамандық тілемейік, керісінше анаң хабарласып, балам көп ойланба, үшінші кездесуде той көретін болайын деп айтса, шіркін деймін да, шіркін деймін. Егер анаң сөйтіп айтса, көнесің бі? Үшінші кездесуде? Иә. Үйтіп те айтпайды ғой мен мамам. Айтса егер. Көнетін шығармын? Көнетін шығармын деп. Қара берген сайын загрузка өсіп отыр да проценттер. Сол көнетін шығармын енді, білмеймін, көреміз оны. Танысып көрейік. Жоқ, жалпы Айсұлу, бірақ қалжың емес бұл, шынайы сұрақ. Жалпы осындай тұрмысқа шығу мәселесіне дайын болу үшін, мысалы бір жігітпен, сізге қанша, қандай кезеңдерден өту керек? Мысалы, кейбір адамдар бар ғой, бір көріп ғашық болып, бірден сезімге беріліп, онда тұрған ештеңе жоқ деп, бірден ғашықтығын көрсетіп, тұрмысқа шыға береді. Кейбір адамдар қанша жерден ғашық болса да, дегенменен тексерістен өту керек, уақыт тексерісінен өту керек, бір-бірімізді сынауымыз керек деген сияқты тұжырым бар. Екеуі де дұрыс, сіздікі қайсы? Мен ойлаймын, ол бәрі бола жатар. Бола жатар. Қалай болады, солай көреміз дейсіз ғой. Жарайды, жарайды. Бұйыртқаны болады. Ау, дана жауап беріңші дейді. Я, осы сұраққа мен жауап берім деп тұр. Мен үшін қанша ғашық болып, жақсы көріп қалсаң да, белгілі бір жағдайлардан өту керек. Неге өткені отбасы болған кезде қиын болып кетеді да, жақсылап танымасаң. Мен, мысалға, мен өзіме алып қарайтын болсам, менің болашақ күйеуім мамасының баласы болмау керек, еңбекқор болу керек. Мен бір сұрақ қояйыншы, Дана. Ақшасы жоқ болса да үйде жата бермейді. Сондай болу керек. Және жұмот болмау керек. Маған осы нәрсе маңызды. Бір сұрақ қояйыншы? Иә, қазір сен Данаға сұрақ қоясың, бірақ жаңағы төбелесе алу маңызды ма деп қойған сұрағым қалжың деп қана. Талғат, шынымен конфликтке мүлдем жоқ, бірақ жаңағы енді қызының абыройы үшін, өзінің абыройы үшін енді сол жақта жеңілсе де, өліп қалса да әйтеуір қайтпайтын бір жігіттердің бірі. Бірақ жаңағы Ильяспен болған не болды жаңағы да Ильяспен? Негізі, жоқ, мына жерде провокацияға шақырды, меніңше беріліп кеттің провокацияға. Мен сол жерде бар ғой, ойладым, қазір екеуі сыртқа шығып төбелесе ме деп, бірақ бәрібір сенбедім. Бәрібір әй бір төбелес болмайды ау деген бір үміт болды, және қуаныштымын, ол үміт ақталды. Бірақ не болды екен? Біз енді өзіміздің тарапымыздан фантазиямызды қосып, тағы да бір өңдеулер қосып бердік ол видеоның үстіне. Сондықтан назарларыңыз экранда болсын. Танец подождем, пока мы вдвоем, под одним танцуем за зонтом. Танец подождем, пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец подождем, мне напомнит грусть, проиграю я осенний блюз. Все осталось где-то позади, далеко. Наши разошлись с тобой пути. Под мотив печального дождя. Танцуешь ты одна. Танец подождем, только мы вдвоем. Под одним танцуем зонтом. Танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас. Жалпы бар ғой осы «Танец под дождем» деген әннің бейне баяны дәл осындай болу керек деп ойлаймын негізі. Былай болды ғой негізі, біз Ильяс екеміз, Ильяс екеміз ар жаққа барып енді бір-біріміз кешірім сұрады, мен де кешірім сұрадым. Сонымен бүйтіп келе жатқан кезде енді... Қазір енді оны дұрыстап түсіндіріп берші, бірақ жаңағы видеода кәдімгідей бейне баянның ішінде болу керек драматургия бар. Талғат ренжіп, итеріп жатыр, бірге болмаймыз деп. Ильяс қоймайды, енді әдемі бір дүние шықты деп ойлаймын. Бірақ таныстық немен аяқталады, сәлден кейін, жарнамадан кейін. Бір болайық.
қаласынан Нұрмахан. Құласа, Мардан құлады. Мүмкін екінші рет бағын сынап көргісі келген шығар. Бұл жолы арайлымды таңдады. Сіз бір пікір айтқан кезде тура менің ойымдағы нәрсені сіз... Сіз айтып отырасыз. Бірақ қызымыз аса қуанбады. Құндызға келіп еді ғой үміткер болып. Сол мәселені айтамай отырып? Ашылып, ештеңе айтпады. Әлде жігіттің бұл қадамын жақтырмады ма? Сәлден кейін бір болайық. Жаңағы тақырыпқа байланысты бұл әуенді ойнап жатыр. Иә, өмір шынымен де өте қызық. Бір ашуланамыз, бір қуанамыз, бір гүлеміз, бір жылаймыз. Жалпы жаңағы Ілияс пен Талғаттың арасында болған мәселе дәл осылай шешілгені маған өте қатты ұнап тұр. Жалпы бүкіл осындай шекісулердің бәрі осылай шешілсе деп армандаймын. Бұл енді Талғат, сендерді әзілдегендеріміз емес, шын айтамын. Дұрыс жолынан түсін. Бұл енді кәдімгі менің ойымша үлгі. Өйткені енді ер шекіспей, бекіспей дейді ғой. Бірақ енді шекіскен кезде де осындай, мысалы, ренжімей кәдімгідей бір әзілге айналдырып. Менің ойымша бұл реалити жобалардың тарихында бірінші рет осылай төбелеске жақын бір дүниенің осындай бір әзілмен аяқталуы. Басын бастап бергеніміз бір жақсы болып тұр. Негізі мен Ілияспен қарым-қатынасым жақсы, ондай бір қатты бір арамызда не жоқ. Иә, жаңағы биден көрдік. Иә. Жоқ, мәселені қол алысып шешкеннен кейін құшақтай береді, құшақтай береді, өзі кеп. Арып тұршы десем, құшақтай береді. Мен ерінбеймін, Шакер мырза. Тұрамда құшақтайсың ба? Жаңа ғана көрермендер де жазып жатыр. Жарнамаға кеткенде қыздар да айтады, қайтадан көрейікші, қайтадан көргілерің келе ма? Көреміз ба? Көреш. Айсол көргіз келе ма? Ендеше назарларыңыз тағы да экранда болсын. Көреш. Не с подождем, пока мы вдвоем под одним танцуем зонтом. Не с подождем, пока сейчас эта музыка звучит для нас. Мокрые от слез, может от дождя, не забыть мне эти глаза. Танец под дождем мне напомнит грусть, проиграю я осенний блюз. Все осталось где-то позади, далеко. Наши разошлись с тобой пути. Под мотив печального дождя. Танцуешь ты одна. Танец под дождем, только мы вдвоем. Танцуем за дном, танец под дождем, и пока сейчас эта музыка звучит для нас. Жаңағы на видеоның ең соңғы жері, жаңағы Малика мен Нұрлан биледі ғой мына жерде балет. Соның бір бейінің үлгісіне ұқсап кетті, жаңағы бір-бірлеріңді көтеріп сен. Шәке, мына жерде біз тура андай бір көгілдір қыл жердіңіз ғой мына видеода, ол өзі бір түрлі отыр. Біз ба оны жасаған сендер ба? Біз күрескен, біз андай өлеңді қойып, андай замедленный моменттер тұр. Жарайды, әзіл ғой, маған инстаграмға жібере салыңыздаршы сосын. Иә, мен осы болған жайып үшін, осы жерде істеген істерім үшін барша көрермендерден, сіздерден кешірім сұраймын. Арасында бір боқтық сөз айтып жібердім, ол үшін шынымен кешірім сұраймын барлықтарыңыз. Сенден де енді ана жерде отырып көріп отырдым дедің ғой. Сол үшін енді ондай негізі ондай мінезім жоқ менің, бірақ та өстіп бір қатты беріліп кетемін кейде ашуға. Сол үшін кешірім сұраймын барлықтарынан. Және мысалы бір сұрақ қойсам бола ма Данаға? Жаңа айтып қалдым, мысалы Мамин Ким Сыночиктар ұнамайды деп. Кім, қалай осында Мамин Ким Сыночик дегендер кімдер, не істейтін адамдар? Өзі 18 жастан асып уже ер азамат, жеке өз жеке алдына ер азамат болса да анасынан кіндігін кеспеген жігіт, мамасының баласы. Мамасының шешімімен ғана жүретін жігіт, иә? Мамасының шешімі, иә? Мен оны бекер айтып отқам жоқ, мен негізі мамам ғана бар ғой бұл өмірде. Маған да талай айтылған ондай сындар, сен маменкен сыночиксің деп. Және осы сөзді естігенде бір мен апатиям бір қосылып кете ма басымда, білмеймін. Елге дәлелдегім келіп тұрады, ол олай емес деп. Енді бір жағынан енді шешеңді тыңдағандың не жамандығы бар деймін да.
Мен саған нетіп жатқан жоқ. Жоқ, шешені тыңдаған, шешенің айтқан тыңдаған барлығы баласы, мамасы деп жатқан жоқпын. Жоқ, Дана, мен сені айттап отқан жоқ. Қарасай, сен уже басқаша түсініп тұрсың да? Мен просто елге бір үндеу жіберіп отырмын да. Жалпы жалғыз шешем ғана бар ғой бұл өмірде, одан басқа ешкім жоқ. Және ол тіл, ол оқсының тілін алмағанда басқа кімнің тілін аламын деген нәрсені айтып отырмын. Бұл оның жауабының қазір мен ұғымы қателі да. Енді сенмен тағдырлас кенже де бар ғой. Осы сұрақтың жауабын жақсы білемін. Мен айтып кетейін мына жерде. Көріп отыр ғой, неше адамдар отыр, қанша адамдар анасынан айырылып қалып мына жерде бір көруге зар болып отыр да. Соның қадірін біліп, соны қадірлеп, соны сыйлап сүйтіп жүрген кезде мына жерге мамасын, баласы деп айтасыңдар. Мысалы мен жылына бір үш рет па барам сана мен көрсету үшін негіз, бірақ мен анамен бөлек тұрам, өзім шешім қабылдаймын деген сияқты, өз бетіммен жұмысым жасап жүрмін, өзімді өзім көріп жүрмін. Бірақ мен анау анамды сыйлап, анама деген құрмет көрсеткенім үшін мына жерде мысалы мамасын, баласы деген сияқты. И қыздар қауым айтады, оны болашақта сендер күйеулеріңе де айтасыңдар ма? Сонда күйеулеріңді де болашақта анасынан бөлесіңдер ма? Ол понятно же, сендерге үйленгеннен кейін ол сенімен бөлек шығасыңдар, бөлек тұрасыңдар, өздерің өмірлерің басталады. Бірақ сендер өздерің айтсаңдар, мен түсінбей отырмын. Меніңше өйтіп айтқан дұрыс емес. Неге ғана отырсыңдар дейді? Барлықтарың наразы болып сөйлеп атсың ма? Мен сені айтқан жоқпын. Мен талғат айтқан жоқпын. Менің өзімнің болашақ жарымның мамасының баласы болған қаламайын дедім. Ол мамасының баласы деген ұғымды мен қазір аспаннан алып шығарып отқан жоқпын. Ол бұрыннан бар нәрсе, ол анасы жоқ адамдар, ол қалай сонда бағаламайсың деген сияқты. Мүлдем басқа жаққа бұр жерін сен. Мен бұл жерде ше Дананы түсінбей отырым. Не әңгіме маменькин сыночек деген? Ол маменькин сыночек емес, мамаға деген құрмет көрсетуі болып балалардың. Не надо олай маменькин сыночек деген? Нет, я вообще говорю, сен де анаңнан туған қызсың. Үйтіп айтып қажет емес, маменькин сыночек деген не әңгіме? Орасында да. Оны қазір Мәриям түсіндіріп береді саған. Бұны жалпы екі жақты қарауға болады да. Психологиямен енді былай қарайтын болсақ, көптеген кекілжіңдер туып жатыр. Енді мен психолог ретінде емес, ол вообще оған қатысым жоқ. Просто мен өзім оқыған нәрсемді айтып отырмын да. Оның психология деген, байқадың ба? Психология дегенді естіген кезде Алтай былай. Енді атайға өзі психологияға жетпеген, ол уровеньге жетпеген атайға. Енді қараңыздар, психологияда бұлар бастайды ғой. Сөзімді аяқтап кетсем болады ма? Мен айта кетейін. Сөзімді аяқтап кетейінші, атайға сөйлеп тастайын. Иә, оның екі жалпы несі бар. Негізі анаға деген құрмет, сыйластық деген, ол тек қана ананың айтқанын тыңдап, әйеліне қарсы қойған кезде екеуінің арасында конфликт шеше алмау емес. Вот екеуінің арасында конфликт болып қалған кезде мирны қылып, екеуін де екі жаққа қойып шешу, ол нағыз еркектің ісі. Ал мамасы тыңдап келіншегіне айта алмай үндемей жүрген, ол маменькин сыночек деген сондай нәрсе болады. Әйел тыңдағанша, ана тыңдаған дұрыс. Әйел табылады, ана табылмайды. Не, жоқ, мен айтып тұрған ол емес. Обязательно маман тыңдау керек, немесе анасын сыйламайтын адамдар осылай сөйлейді походу, иә? Не деген сұмдық, мен естісем қаным қайнайды бар ғой. Не деген сұмдық, әйел тыңдау керек та маман тыңдамау керек. Е, НАТО пашлы барлықтарын сол мамадан туғансыңдар. Ал енді Мәриям сен. Жоқ, менің айтып тұрғаным тек қана бір жақты тыңдау керек, либо ананы, либо әйел деп тұрған жоқпын. Екі жақты қарау керек, екеуін бірдей риза қылу керек. Себебі анаң, әйелің просто дұрыс түсінбей отыр. Ал енді Алтай. Енді біздің жастар қазір психологқа көп жүгінетін болды ғой. Ол психологтар қайдан білім алады? Психологтар ол шетелден білім алады. Шетелдің психо... Қараңыз, мен сізге айта кетейін. Шетелдің ұғымын алып келеді да, мына біздің жастарға жария салады. Соны алып алады да, олар ұғынып алады да, шетелдік өмір сүргісі келеді бұлар. Міне соны ұғындым. Сосын жа ана мен бала деп жатсың ғой. Мынау сөздерің ол ана мен баланың екі ортасына дау салу деген сөз. Міне іштен шыққан жау жаман деген осы келіндерге айтқан ғой. Айтады, сен мамаңды тыңдама, мені тыңда деген нәрсе. Өте бұл өмірде қыздар қателескендерің деп айтқым келеді. Мамын ісінші, бәріміз анадан тудық, бәріміз анадан шықтық. Сол себепті ананы тыңдағандарың дұрыс деп айтқым келеді. Сөз таяғы сіздің миыңыз мынандай кішкентай аяқта Илимнандай болу керек та сізге. Мына екі жақты да қарап шешу деген нәрсе бар. Содан кейін барып жаңа сіз психология деген қақтан алады, шетелден алады деп айтып жатсыз. Сіз вообще психология туралы әңгіме айтпақ та қойыңызшы, ол қақтан алады. Мен ондай психологтан мен ондай білім не алмаймын. Жоқ, мына жерде жоқ, қазір психологтар Мариямның сөзі үшін жоқ, атеке қазір бір мен. Мариямның сол сөзді қолданған үшін қазір білікті маман иесі психологтарға да тіл тигізіп отырсыздар. Негіз олай да болмайды. Просто мен айтқым келгені кез келген ер азамат үйленгеннен кейін нормальный психолог болса анау жаңа нормальный адамға барған болса айта ма, ананы тыңдама, баланы тыңда, әйелді тыңда деген нәрсе айта ма? Нормальный адам, нормальный келін боламын деген адам, нормальный әйел боламын, нормальный қатын боламын деген адам өстіп айта ма?
міне мынау сияқты айта ма мысалы үшін ақ қары қарсы қарсыға жүреді міне осы қайлар міне ана мен баланың арасында дау салатын осылар анадан бөліп тастайтын осылар міне болды ма енді мен тыңдаңыз айтқым келеді психолог деп қойды психологқа барғыштар психологқа барғанша анаңды тыңда міне анаң сенің психолог анаңды тыңда анаң сенің тәрбиеші анаң сенің тәлім тәрбие береді міне сенің психологың анаң ол айдалада біреуге барып аласыңдар да соның тәрбиесіне жүгініп аласыңдар да отырасыңдар мына жерде ойбай анаңды тыңдама ойбай балаңды тыңдама деп өй ақымақтар кім айтты ананы тыңдама деп кім айтты мына жерде алтай аға сізге тіке сұрақ жауап беріңізші кім айтты көрсем бар ғой күйінемін бар ғой осындайды көрсем мен шыдай алмаймын бар ғой осындайларды көрсем бір минут неге бұрып аласыз сөзді обязательно иә былай болу керек иә былай болу керек сіздер өздеріңіз бөлесіздер барлық адамға отбасыдағы бірдей қарау керек сен бірінші сол енең ғой сен анаңды тыңда одан кейін күйеуіңді тыңда сен бақытты баянды ғұмыр кешесің ешқайсың үйленген жоқсың қатын алған жоқсың біреуің байға тиген жоқсың сіздің тіліңізбен айтқанда неге білгіштеніп отырсыңдар былай ғой негізі мен айтып жатқаным екіге бөлу емес просто кез келген ер азамат үйленгеннен кейін шешімін қанша деген анасымен деп түсінемін ғой бірақ ана да келіп ортаға келіге бермейді және ер азамат үйленгеннен кейін ол да бір бөлек бірақ мына осы мәселені басқа тараптан қарап көрдіңдер ме біз енді үнемі кастинг жасаймыз ғой иә бізде екі жұманың бірінде жұма күндері кәдімгідей қатысушылыққа кастинг жүреді және үш бірдей тағдырды естіген кезде кәдімгідей ойланып қалдым ажырасқан жігіттер келеді бізге балалар бар үшеуінің де үшеуінің де ажырасу себебі арамызға енеміз түсті дейді жігіттер айтады қалай түсті дегенде енді бірде білесіз ғой қазіргі өмірді бірде жұмыс бар бірде жоқ бірде ақшаны көп табамыз бірде аз табамыз енді тіршілік жасауға тырысып жатырмыз дейді бірақ дейді мысалы бұдан болашақ шықпайды қызым ау екінші баланы тумай жатқан кезде бұны қайтесің үйтсеш бүйтсеш деп кәдімгі әйелімді үгіттеп тастады да содан кейін енді ажырасудан басқа амалым қалған жоқ өйткені мен сүйіп қосқан жарымды жаңағы сүйіп алған жарымды танымай қалдым бір сәтте содан кейін енді қалай ары қарай өмір сүремін деп сөйтіп айтады да уәждерін әрине енді мәселенің екінші тарапы да бар бірақ енді жаңағы анасының баласы деп кішкене кемсітіп айтып отырсыңдар ғой бірақ тек қана ұлдарда ғана ана жоқ қой қыздарда да ана бар және тек қана ұлдардың ғана анасы емес қыздардың да аналары кей сәттерде қарым қатынасқа әсер етеді Шакер мырза иә ал енді осы тараптан қыздар жоқ мен анамды тыңдамаймын мен болды күйеуге шықтым ба демек бұл менің таңдауым араласпаңдар менің отбасыма деп айта аласыңдар ма аналарыңа иә айтамын иә десеңдер мына жерде қанша рет мысалы менің анам қарсы таныстықты жалғастыра алмаймын деп қыздар айтқанда ол көзге батпайды бірақ ол айтылды ғой нақты сенің тарапынан бір рет айтылған еді дана менің тарапымнан таныстықты тоқтатамын анам қарсы деп айтқан кезде енді анам мен де сөйлестім енді болашақ көріп тұрған жоқ енді отбасым да қарсы деген сөздерде онда неге қарсы шығып жоқ жалғастырамын демедің менде отношение келген кезде ондай болмады жоқ Шакер мырза мен может дұрыс түсінбей жатқан шығармын Саматқа байланысты айтып жатсыз ба қазір жоқ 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 осы маусымда соңғы саған сөз салған кезде Саматта да айтқансың кезінде жоқ Саматта наоборот болды менің ата анам негізінде Саматты ұнататын қалады тұрмысқа шыққанымды мен өзім қаламағаннан кейін отношение тоқтатқанмын бірақ алдында мына жерде айтып өттім ғой анаммен келіспеушіліктер болды бір жылдай бір бірімізді арамыз суып кетті бір бірімізді түсіне алмай жүрдік деп бірақ сол керек болған шығар бізге сол периодтан өттік біз бір бірімізді түсіндік мен өз бетімше шешім қабылдасам мама мені тек қана қолдайтын болды қазір арамызда барлығы жақсы бірақ енді екі тараптан да көретін бұл мәселе және құрметті көрермен қазір жарнамаға үзіліс беруіміз керек жарнамадан кейін Талғаттың нақты шешімі Айсұлумен таныстық жалғаса ма Сырдан су кафесіне бара ма жоқ па куәсі боламыз бір болайық таныстық Талғатқа Айсұлу есімді үміткер келді. Жалпы Шах мырза жана өте әдемі айтып кетті. Талғаттың осы бағдарламадағы қадамы алғашқы Айсұлу есімімен байланысты болған еді. Мүмкін сол есіммен аяқталар ма екен? Соңғы үміткері болар ма екен? Иә, Талғат? Сөзді өзіңе берейікші. Иә, мен негізі
солай деп сенейін, сондай болсын деп өзім үміттенем. Және бағана просто дана сені айыптағам жоқ, просто айтқам ғой. Көп, мен айтпақшы, Айсұлуға бірінші үміткер болып келген кезде, мен енді жалғыз анаммен тұрамын ғой. И сон анам туралы айта бастаған кезде, маған айтқан болатын, осы жерде есімде жоқ, қай қатысушы екенін, маменькин сыночексің деп сен. Маған ол... Төртінші маусым? Иә, төртінші маусымда. Ол кезде сол сөзден де енді дұрыс түсінбейді да елдер, содан кейін көп елдер қате қабылдайды мысалы. Анасын тілін алған, анасын құрметтеген адамдарды маменькин сыночек деп, негізі просто соны бір үндеу ретінде бір айта кеткенім ғой, бар болған сол, өз анамды құрметтегенде, жақсы көргенде ештеңе жоқ. Даже если елдер мені маменькин сыночек деп ойласа, ойлай берсін, бірақ одан мен анамды құрметтегенім төмен деп кетпейді. Білмеймін, мен енді 4-ші маусымда жіті бақылаған жоқпын, былай жалпылама көріп жүрдім, бірақ енді ол сөзді айта алатын қатысушы болса, сол Венера шығар. Жоқ, Венера ханым емес. Ай, білмеймін, Венера шығар. Мен жіті бақылағанмын және ол сөзді расымен де Венера айтқан болатын. Жоқ, Назлы деген бір қатысушы болған. Сенің солай қосылған шығарында. Мүмкін, мүмкін. Ау, не дейсің? Жан айтып отыр ғой, негізі араға түсу, аналарының қыз тарапынан да, ұл тарапынан да деген сияқты. Егер ер азамат ақшасын тауып, үйі болып, мысалы күнін жақсы көріп, өзі әйелін разы етіп, бала шағаларының қарнын тоқ қып, барлық жағдайын жасап, бақытты отбасы болатын болса, қанша ана ортаға түссе де кетуі мүмкін емес. Содан соң және негізі бақытты отбасы да біреудің араға түсуі мүлде мүмкін емес. Және соны көре тұра, біреудің анасында кеп, бақытты отбасын бір құртып жіберуі де бір миға сыймайтын нәрсе, да? Ол қашта сіз тұрсақты. Бірақ өкінішке қарай ондай жағдайлар кездесіп жатады. Жалпы сіздің өміріңізде кездеспесін деп сенем. Бірақ Талғат, мысалы Айсұлу, сізге Алматыда тұру маңызды ма? Жоқ әлде мысалы күйеуіңіз Қазақстанның қай жеріне апарса да, қай ауылына барсаңыз да, соған да дайынсыз ба? Дайынмын. Дайынсыз, толығымен, иә? Әрине. Өйткені мысалы Талғат, сенде үміткерлер болып еді ғой, мысалы Алматыда тұруым шарт деген сияқты, бөлек тұрам деген сияқты, анасының қолында тұруға дайынсыз, иә? Әрине. Болды, енді мен ешқандай мәселе көріп тұрған жоқпын, таныстық әдемі басталды, және жалғаса ма? Әрине, Жақ мырза, таныстық жалғасады. Сырласу кафесіне. Рахмет. Рұқсат болса.